Мемлекеттік органдардың имиджін көтеру, оңтүстіктің басты брендтерін насихаттау. Медиакратия қоғамдық бірлестігі Түркістан, Кентау, Шымкент қалаларында осы тақырыптарды көтеріп бірқатар семинар форум өткізді. Оған елімізге танымал журналистер мен блогерлер, қоғам белсенділері қатысты. Медиакратия кәсіби журналистердің басы біріккен қоғамдық бірлестік. Билік пен бұқара арасында алтын көпір болуды көздеген ұйым еліміздің рухани ордасы Түркістанда жергілікті журналистика факультетінің жастарымен кездесті. Соңғы жылдары журналистиканың сипаты өзгеріп, интернеттің кең қолданысқа енуімен бірге туындаған түйткілдерді ортаға салды. Мамандар мемлекеттік қызмет мәртебесін көтеруде, әлеуметтік желінің маңызын екшеп, ресми сайттардың басым бөлігінде мәліметтердің жиі жаңартылмайтынын сынға алды. Ал ол деректер аудан қалалардың тыныс-тіршілігін хабардар етіп, халықтың қажеттілігін өтейтін ашық алаң еді. Қалай ақпаратты дұрыстап таратуымыз керек, ол қалай азаматтар оқыған кезде түсінікті болар, сөйлемдер неден құралу керек, қандай ақпаратты беруіміз керек. Мемлекет қызметшілердің көбіне заңгерлік тұрғыда немесе басқа да ақпаратты жеткізу бойынша бір неге жетпейді. Сол үшін де үнемі және орынды осындай сындар айтылып отырса, құпталатын еді барлық мемлекеттік органдар менің ойымша бұны жақсы қабылдайды деп есептеймін. Семинар облыстық ішкі саясат басқармасының әлеуметтік тапсырмасымен ұйымдастырылды. Онда ресми ақпаратты жариялаудың тәсілдері ғана емес, мемлекеттік сайттардың тартымдылығын арттырып, қолданушылар санын көбейтудің жолдары да талқыланды. Бір адам сайтқа кірген кезде адамның назары 15 секунд қана. Сіз 15 секунд ішінде адамның назарын аудара алмасаңыз, ол сайтыңыз тергеп кетеді. Әлеуметтік желіде бір хабарды оқыған кезде 8 секундта ғана сіздің жаңалықтарыңызға қарайды. Қазіргі таңда әлемнің барлық мемлекеті елдік брендті қалыптастыруға айрықша мән беріп отыр. Өйткені ол елдің танымалдығын арттырады. Бұл үрдіс жекелеген өңірлер мен қалаларға да тән құбылыс болуы тиіс. Оңтүстіктің басты брендтерін насихаттауға арналған форумның маңыздылығы терең. Оңтүстік Қазақстан дейтін біздің еліміздегі шын айтқанда өңірлерді аймақтардың ішіндегі ең іргелі қазақылығымыздың, ұлттығымыздың, дәстүріміздің, салтымыздың ең бір қаймағы қалың өлке. Көп жағдайда әртүрлі шешім қабылдарда, саяси шешімдерге қатысты дүниелерде оңтүстік өңірінің, оңтүстік халқына біз арқа сүйейміз. Ақпарат құралдарында негізінен айтылатын әртүрлі жаңалықтар осы оңтүстік өңіріне тікелей байланысты. Оңтүстіктің даңқын шығарған төл брендтер аз емес. Әйткенмен оларды заманауи технологияларды қолдана отырып насихаттай білу тиімді. Өңірдің оң имиджін қалыптастыру туристерді ғана емес, инвестицияны да молынан тартуға жол ашпақ. Оңтүстіктің әрбір жері тұнып тұрған тарих. Бренд дегеніміз тек туризмді насихаттауымыз, бизнес дамыса да ол да бренд, мәдениет дамыса ол да бренд, білімді дамысақ ол да бренд болып шығады. Шығыстың мәдениеті бүгінгі қазақтың қаймағы болған, Шымкенттің, оңтүстіктің азаматтарының мәдениетті болғаны, сауатты болғаны, саналы болғаны және барлық дүниеден хабардар болғаны, барлық дүниеде бірінші жүргені. Бизнесте болсын, оқуда болсын, басқа да болсын. Соны сіздермен біздермен студенттер көріп отыр ғой, сіздер ары қарай алып кетеді. Сондықтан бүгінгі брендті сіздерден бастау керек, оқыңыздар, мәдениетті болыңыздар. Оңтүстік брендін қолдау, өңір абыройын асыру әр азамат үшін жауапты іс. Республикалық бірқатар бұқаралық ақпарат құралдарының басшылары, депутаттар мен қоғам белсенділері алқалы жиында осыны тереңекші. Түркістан, Кентау, Шымкенттен Гүлсанат Қалымырзақызы, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.